бүгінгі сабақта берілген x квадрат плюс 16x плюс 9 теңдеуін мынау берілген түрге келтіріп көреміз берілген түрге келтірудің мақсаты не деп ойласаңыз сіз болашақта квадраттық теңдеулерді дәлелдеуге қолданатын және жалпы түрін жазуға көп пайдасын тегізеді. ал ендеше есебімізді бастайық мына берілген түрді қысқаша көбейту формуласымен ашы жіберсек бізде x квадрат қосылған 2ax, қосылған a квадрат плюс б болады екен ал ендеше теңдеуімізді талқыласақ бізде x квадрат қосылған 16x, мұнда орын қалдырып қояйын қосылған 9 болады екен ал ендеше назар аударсақ мұнда да бізде x квадрат және мұна жерде де X квадрат бар екен осылайша біз мына жердегі 16 алты ті екі ax қа тең деп ойласақ мында екі ax деп жазып алайын сонда біздің а сегізге тең екенін байқасақ болады келесі бізде а квадрат болғандықтан мына жерге а ның квадраты яғни 64 деп жазып алсақ болады екен алайда назар аударыңыз біз теңдеуіміздің мәнін өзгерте алмаймыз яғни жай ғана ті ті жазып қоя салмаймыз сондықтан біз минус 64 деп жазуға тиістіміз неге бұлай жасадыңыз деген сұрақ пайда болса мен бастапқы теңдеуімізге плюс ті ті қосқандықтан оның шамасын сақтап қалу үшін минус 64-ті де жазуым керекпін осылайша теңдеуіміздің мәні бізде өзгермейді осылайша жазу арқылы теңдеуіміздің бастапқы үш мүшесі мына жердегі x квадрат қосылған 2ax қосылған a квадратпен сәйкес келеді яғни бұл жердегі 64-ті біз 8-дің квадратын жасау арқылы алдық яғни теңдеуімізді енді былай жасақ болады x қосылған 8-дің квадраты ал мына жердегі 9 азайтылған 64, ол бізде минус 55-ке тең екен осылайша біз теңдеуімізді x плюс A ның квадраты плюс б деген түріне келтіріп жаздық бұл тәсілдің басқаша айтуы толық квадратты айыру тәсілі деп аталады